Ғұмырлы Ғұмар елі атамекен өнер ордасында осында атаумен Жәнібек ауданы көркем өнерпаздарының концерті өткізілді. Туған жерім тұғырым атты халық шығармашылығын арналған фестиваль аясында ұйымдастырылған іс-шараға өңір басшысы Нариман Төреғалиев қатысты. Залтолы көрермен мазмұнды концерттен ұзақ ұмытылмас әсер алды. Тақырыпты тілші толықтырады. Концертке келген көпшілік әуелі көрмемен танысты. Құнды жәдігерлер мен қолөнер шеберлерінің еңбегіне таңдай қаққан талғампаз қауым, сұм соғыста жанкешілік танытқан батырлардың өмір жолына үңілді. Абай күнімен тұспас келіп, ұлы ақынның өлеңдері оқылып, әндері шырқалды. Ғұмардың ғұмырына үңілген аудан дарындыларға кендемес екенін дәлелдеді. Солардың бірі Наргиза Касумова. Әзербайжан ұлтының өкілі қазақтың киелі аспабы домбырада шебер орындап, тілін меңгерген ол сахнадағы өнерімен тыңдарманның таңдайын қақтырды. Жастайынан домбыраны жастанып өскен бұрымды 70-80 күйді еркін және шебер орындайды. Домбырасы бала кезден ұнатам өзім домбыраны. Сонда теледидардан домбырашыларды, әншілерді көріп, содан сол жақсы көріп кеттім домбыраны. Жәнібекті орындаушы Ерген Әйтімбетов, қазақ эстрадасының жарық жұлдызы. Заман тобының әншісі атамекен сахнасында ән шырқауда қашанда қиын. Өйткені алғашқы қадамым туған жердің алақандай сахнасында басталды. Бірақ ән сүйер көпшілік зор қошемет көрсетті дейді жас әнші. Біздің жалпы Оралға келіп, өнер көрсетіп, біраз пісімді басады негізі. Бірақ өсіп шыңдалдық осы жерде. Халық өте керемет қарсы алып жатыр. Ауылымыздың енді атынан келіп жатырмыз. Сол Жәнібектің сахнасынан, алақандай сахнасынан өстік талай. Сол жерден ер жеттік, сол жерден қадам алдық. Өте керемет қарсы алып жатыр. Жәнібек қыран ұшып қанаты талатын, тұлпар шауып бауырын жазатын өлке. Топырағынан талай тұлғалар шыққан жер. Оны осы концерттегі ұрпақтарының өнерінен анық байқадық. Алыс Шалғай аудан болғандықтан әлде көптеген өнерпаздарымызды жеткізе алмадық. Дегенмен енді осындай үлкен коллективпен келдік деп ойлаймыз. Барлық жаңағы халықтық ұжымдарымыз бар, алты халықтық ұжымдары бар. Кеш соңы Жәнібегім әнімен аяқталып, облыс әкім атынан ықылас гүлі табыс етілді. Лұқпан Әлиев, Әділбек Ескақов, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.